Sağ olun, sana hürmetli 4. sınıfın okurlarım, ben Kuan Çağaylar'ın. Bugün 4. sınıfın matematik sabahı, 107. sabah. Payız dalga teyisti, yesette şartı, sündük bir etim olam. Yani bugünkü sabahımız payız dalga teyisti. Al endi, o payızlarda biz Kazakistan Respublikası'nın ekolojik meselelerine yani katıstırıp, karastırıp şartım olam. Yani bugünkü takırıbımıza ekolojiyanı da kişine aralastıramız. Faizde kesik termin. Al endi birinci tapsırmadan bastayımız. Birinci tapsırma ava men toprakın negizgi ластануу көздөрүн атайт. Аванын негизги ластануу көздөрү 15% зыяндуу калдыктар экен. Мине көрсөтүп тур 15%ды. Мы пайызды түшүнөбүз го, эк. Будан алдыңкы сабактарда көрүп чыкканбыз. Мине 15% калдыктар, яны зыяндуу калдыктар. 40% пластик. Пластик дегенди билем го эмне экен, э? Бөтөлкөлөр, пластик жана пакет. Тезе киргизет негизи. Кейинкиси 13% тамак калдыктары. Мине 15% оор металл. 32% көлк, яны көлктөн чыгатын түтүн башкасы бар. 22% яны бул жердеги 22% өндүрүшү өндүрүш болду. Енді есепке көшеміз. Келесі есеп. Екінші есепте, яғни өзіндік жұмыс берілген. Бұл жерде оқушылар, яғни мына берілген сандардың пайызын анықтаймыз. Яғни 5500-дің, міне 5500-дің 1%-ына 5%-ын және 15%-ын анықтауымыз керек. Ол үшін не істейтін едік? 5500'ü 100'ye bölüyoruz. Sonda 1% çıkıyor. Sol 1% paydanan 5%'ın 15%'ın anıtlığı olabilir. 5500 bölüngen 100. Yeni 100'ye bölüyoruz. Bu vaxtda 1% çıkıyor. Yani 1% bizge keregin egizi 1% mi ne? Köbeytem 1'ye. Sonda çıkardı 5500'ü. 100'ye bölsem, yani sonunda 2 nölmet. Sendere bağın türünde bölülerine bağlı. Bunlar şerde ben tağı bir kıskar yolunu körsetim. Bölü kezinde sonunda nölder kıskar olu mümkünçülüğü var. Sonunda 55 şart, 55'de 1'e köbeytem, 55. Demek 1% 55 eken. Kelesi. Kelesi. Yani 5% anıktağımız gerek. 5%'da da dəl solay. 5500'ü 100'ye bölüp, onu köbeytemiz 5'ye. Kaçı yapılayız? 5. 5500 bölünген 100 көбейген 5. 55-ти 5-ке көбейтсек 275 болот. Келесі дәл сол жолын жалғастырамыз. 5500 бөлінген 100 болот. Көбейтеміз 15-ке. Яғни 1%-ымыз 55 шықса, оны 10-ға көбейтсек 550, 5%-ымыз 275, 550-ге 275-іміз 825. Яғни 5%-ы 5500-дің 15%-ы 5%-ы 275, 15%-ы 825. Келесі 1200 литрдің 1%-ын, 5%-ын, 15%-ын дәл сол сияқты жоғарыда орындағандай орындаймыз. 1200 бөлінген 100 көбейген 1. 100'ге бөлген кезде 12 шығады. 11'ге көбейтсеңде 12. 1200 бөлінген 100 көбейген 5. Яғни 12-ні 5-ке көбейтеміз 60. 1200 бөлінген 100 көбейген 15. 12-ні 15-ке көбейтсек 10-сы 120, 5-сі 60, 180 шығады сонда. Яғни жауап 180. 900-дің 1%-ын анықтау үшін 900-ді бөліп 100-ге көбейтем 1-ге. 9 шығады. 900-ді 5%-ын табу үшін 100-ге бөліп көбейтем 5-ге. 45 шығады. 900-ді бөлем 100-ге көбейтем 5-ге. Яғни 15-ге. 15'ге көбейтем, 15'ге көбейткен кезде, яғни 9-ды 15'ге көбейтсек 90, 45, 135. Дәл осындай шығарылады, яғни барлығы. Түсінікті болса, келесі есепке көшеміз. Келесі есеп. Үшінші тапсырма, яғни тапсырма.
ekologiyalı taza көгөністер өсүрүүдө экологиялык маселелерди чечүү куралы болуп табылат. Әр каттын массасы 1 центнердин кандай бөлүгүн курайды? Пайыз түндө жазылат. Яны нени берген центнер. Яны 48 килограммыз, биринчиси 48, ол башка санда болуу мүмкүн. Шарт эмес бизге 48 болуу. Яны килограммда берилген болсо, онда канча килограммыз 1 центнер? Яны 100 kilogramımız 1 cm deyip ayrılır. Demek %48 deyip alalımız. Birincisinin biz %48 deyip alalımız. O payız ben alalım olsa 48 payız olalım. Kelesi %35 olalım. %35. Bu kalay olalım. 35 payız olalım. Kelesi 25 kilogram. Yani hesabı koyuyor. 25 kilogramımız %25 deyip ayrılır. Sentimeter boyunca. Bu kaçta payız olur? Yani 25 payız. 1 sentimeterin 25 payızı deyen söz. Kelesi 28 yüzden 28. Bu kaçta payız olur? 28 payız olur. Келеси 19 килограмм, яны 100ден 19. Канча пайыз болот? 19 пайыз болот. Чынтоя, келеси эсеп. 4-нчү эсеп кезектеги. Төртүнчү эсепте 2 салт атты бир убакытта А пунктунан чыкты. Биринчиси 24 километр саат, ал экинчиси 29 километр саат жылдамдык менен жүрдү. 2 сааттан кийин экөөнүн арасы кандай болду деп сурап тур. Яны мына жерде сызбасы да берилген бизге. Биринчисинин жылдамдыгы 24 километр саат жылдамдык менен, экинчисинин 29 километр саат жылдамдык менен убакыт 2 саат. Энди экөө кандай жол жүрдү? Биринчи мынанын жүргөн жолун аныктайбыз. Мына биринчи 24 километр саат жылдамдыкпен жүргөнүн, сосын экинчисинин жүргөн жолун аныктайбыз да үлкенинен кичисин азайтамыз. Сол кезде мына мына аралык чыгат. Түшүндү кой. Ал S-ти табуубуз керек. Биринчиси S. S1 тең S жолду, яны S деген жол. Жолду табуу үчүн мына V1-ди T-га көбөйтөбүз. V1 көбөйгөн T. V1 дегенибиз жылдамдык, T дегенибиз убакыт. 24'tü köbeytem 2'ye 48 kilometr. Yani buna 48 kilometr yol yürüdü birincisi. Şimdi S2'ni anıqtayım. Yani 2'nin yürgen yolunu anıqtayım. S2 deyip alalım onu. Oğan V2 köbeygen T deyip alalım. V2 yani 29. T deyip 2 önünde de 2 saat. Ola da 29'da 2 köbeytsem 58 kilometr. Яғни біріншісінікі 48, екіншісінікі 58 км болды. Мына жерді x деп белгілеп қойсақ, яғни мына жердің қанша екеу арақашықтығы қанша болды 2 сағаттан кейін дейік. Яғни мына x деген аралық қой, мына аралық. Осы аралықты табуымыз керек. Ол аралықты табу үшін 58-ден x-ден 58 азайған 48. Сонда шығады 10 км. Яғни екеуінің арақашықтығы 10 км болыпты. Түсінікті болса келесі есепке көшеміз. Яғни номер 5-ші есеп. 5-ші есеп. Ой, бұл өте өте жеңіл есеп негізі. Орындап шарт беру жолын біреуін көрсетемін. Яғни баған түрінде жазуға болады. Баған түрінде орындайсыңдар. 23 миллион 796 азайған 6 миллион 45.986. Білесіңдер ғой баған түрінде орындалды. 6, 6, 0, 9, 8, 1, 7, 7, 10. Мына аяқтан 3-тен алып келеміз. 1, 17, 17-тен 9-ды азайтсақ. 8. Мына жерде 9 қалған, 9-дан 5-ті азайттық. 4. Ал енді мына жерде
4 болду, ана жерде дагы 9, ол жерде 5 болот, ана жерде 9, 9 болот. Мына жерден бирди алып койгонбуз, содан алдынан бир карыз алып береміз. 12, 12'den 6'ını alsaysak 6 алдында 1. 16 миллион 954 мың 810 болот. Біріншісі. Түсінікті ғой. Кейінгісінде дәл солай орындайсыңдар. Кейін бөлу, көбейту оларды да дәл осы жолмен орындайсыңдар. Онда қиыншылық жоқ деп ойлаймын. Яғни сендер үшін ондай есептерде қиыншылық болмайды. Келесі есепке көшеміз. Яғни келесі есеп 6-шы есеп. Мамыр айында картоптың 1 килограмм 200 теңге болды. Мамыр айында. Маусымда оның бағасы 30%-ға төмендеді, яғни арзандады. Мамыр мен маусым айларындағы баға бойынша 3 килограмм картоптың құнында қандай айырмашылық бар? Ал мамыр айында 200 теңге болса, демек мамыр айындағы 3 килограмм картоптың құны қанша болатынын анықтап аламыз. Мамыр айында, яғни 200 теңгеден алды ол. Көбейтеміз 3 килограммға. 600 болады. Яғни мамыр айында алатын болса 600 теңге алады екен. Енді маусым айында 30%-ға арзандапты. Яғни 200 теңгелік зат 30% арзандапты. 30% арзандап деген сөз қанша пайыз қалды деген сөз? 70%, яғни 100'ден 30'ы кетті. Артында 70% қалды. Демек, бастапқы бағадан ол 100%-дан 70%-ға төмен деген. Демек, біз 70%-ын анықтауымыз керек. Ол үшін 200'ді бөлеміз 100'ге. Көбейтеміз 70'ге. Я болмаса 30'ға көбейтеміз. Яғни арзандаған бағасы шығады. 30'ға көбейте салайын мен. 30 болсын. Ана жерде 2 шығады, 30, 60 болады. Демек ол 60 теңгеге арзандаған, яғни 30%-ға төмендеді деген сөз, 60 теңгеге арзандады деген сөз. Ал енді 200'ді 100'ге бөліп, 70'ге көбейтсем, яғни 240 шығады. Бұл кезде арзандағанда картоптың бағасы қанша теңге болды? Сол шығады. Екеуін қоссақ, жаңағы 200 теңге қайтадан шығады. Я болмаса 200'ден 60'ды азайтсақ, қайтадан мына 140 шығады. Яғни бұның жолдары өте көп. Мен 2-3 жолын көрсетіп жатырмын сендерге. Қалған жолмен онда болады. Демек 140 теңге болды. Қай уақытта? Маусым айында. Маусым айында 1 килограмм картоптың бағасы 30% арзандап 140 теңге болды. 3 килограмм алатын болса 300-420. Енді бізден сұрап тұр. Қандай айырмашылық бар? Маусым және мамыр айында алған картоптардың бағасында дейді. Ол үшін 600'ден азайтамыз 420'ан. Бұл жерде шығады 180 теңге. Демек айырмашылығы 3 килограмм картопта 180 теңге бар. 1 килограмм картопта 60 теңгеден айырмашылығы бар. Яғни бізден 3 килограммдікін сұраған, яғни таптық 180 теңге. Келесі есеп. Келесі есеп, 7-ші есеп, яғни кезектегі есеп. 7-ші есеп. Темір сандықты 8, 1 және 2 цифрлардың көмегімен ашуға болады. Код 800'ден үлкен жұп сан. Осы кодты тап. Өте керемет. 800'ден үлкен дегендіктен біз 8'ден бастаймыз. Яғни басы 8'ден басталады деген сөз. Айтылып тұр ғой. Код 800'ден үлкен деп тұр. Үлкен болса демек ол кемі алдындағы бірінші цифр 8 болады. Енді бізге айтып тұр. Арт жағында 1 немесе 2-нің орналасу тәртібі бар. Оның 2 нұсқасы бар. 812 деген тәртіп бар, 821 дегені бар. Яғни екі нұсқа бар. Осы екі нұсқаның біреуін таңдауымыз керек. Оны таңдайтын мына жердегі сөз жұп сан дейді. 800'ден үлкен жұп сан. Яғни мынау тақ сан. Бұл жарамайды. Демек 812. 7-ші есептің жауабы 812. Түсінікті ғой, иә? Ал енді 8-де алдыңғы ұқсас тапсырма құрастыру дейді. Дәл осыған 7-ші тапсырма ұқсас тапсырма құрастыруға болады. Мысалы, 8'дің орнына 5, 1'дің орнына 3, 2'нің орнына 4 деп алайық. Осы 3 цифрды пайдаланып, яғни код осы 3 цифрдан тұрады. Мына темір сандықты ашатын. Осы код, яғни 500'ден үлкен. 500'ден үлкен тақсан. 500'ден үлкен тақсан. Демек ол қандай сан деген сұрақ құрастыруға болады. Мен мысал ретінде айтып отырмын. Сендер өздерің құрастырсаңдар болады. Ол кезде тағы жаңағы сияқты 5'ten басталатын 5'ten басталатын екі түрлі сан жазылады. 3 пен 4-ке қатысты. Екі нұсқа болады. 534 және 543. Бұның ішінде тақ санды анықтауымыз керек.
Mavrupsan, almanol taksan, yani 500 kuruş olur için cevap. Çünkü doğru, değerli olsunlar, sen de özlerim, hesap kurası kullanan olan olsan, usas. Kelesi surat, 9. hesap. 4 tık 4 burç. Şimdi J terimin uzunluğu. Tık 4 burç deyken, düşünüyorsun der oya. Ne olsa yaptı? J teriminin uzunluğu 36 metre. Yeni 20 metre. Avdanı del olsun dayı uzunluğu birinci yer teriminin uzunluğundan 6 metre iken bulatın. Yekinci yer teriminin yeni tap deyiz. Al yekinci yer teriminin avdan dediğimiz yani buna espenant da S dediğimiz buna kabramın buna kabramın kubetincisi verir. Yani 20 kubikin 36. 20'nin 36'a kubetimiz 13.360. Daha 2 kubetecek yani 720 metre kvadrat bu. Yani odanın birincisinin odanın 720 metre kvadrat ekin. 36'da 20 deyin. Yendi. Odanı dəl olsun dayı. Odanı 720 çıxartın. Uzunluğu birinci yer teliminin uzunluğundan 6 metrelik kem bulatın. Uzunluğu kaç 36. Demek 36'dan 6'a kem. 36'dan azaytam 6'ını. Sonda uzunluğu 30 çıktı. 6 santimetre kem dedi. 30. Uzunluğu 30 çıkartın. Yer teliminin ауданы дәл осын кедей екен. Оның ауданы қанша? 720. Демек 720 тең, яғни мына формуланы пайдаланам. S-тің орнына 720-ны қойдым. Ұзындығының орнына 30-ды қойдым. Ал енді мына енені тап деп тұр ғой бізге. Екінші жер телімінің енін тап деп тұр. Енін мен x деп аламын. X, A, B, C деп әртүрлі әріппен белгілеуге болады. Мен x-ті алдым теңдеу ретінде. Sonda 30x tən 720 olur. Yəni x-i tapmaq üçün 30x tən 720 x-i tapmaq üçün x tən 720 bölüngən 30 deyə bilərik. X tən 720-ni 30-a bölsək 20 qança olur? 24. Düzsü? 24 metr çıxır. 24. 24'te 30'a köpeytip görsen de tek seriye bulat. Yani 720 şıvı gerek. Ana 600, 620, 720 saat. Kelesi hesap görüşemiz. Kelesi hesap. Yani 10'uncu hesap. 10'uncu hesap. Öte kerime hesap verildi. Bulay deydi. Tavar bağası verildi. Teledidardın bağası 96.000 tenge eken. Tonastıkçıtın bağası 123.000 tenge eken. Endi 3% jeñildik bolsa. Kança tenge bolar 3% jeñildik? Son anıktauımız kerek. Mına jerge jazıp körsetemiz. 3% jeñildik bolgan kezde. Sosun 3% jeñildik bolgandan keyin. Teledidardın bağası kança tenge boldu? Sonu anıktap körsetemiz. Ol üşün 96.000 tengeni 100'ge bölüp 3'ü köbeytemiz. Sol kezde 3% jeñildik. Yani kança tenge jeñildik bolganı çıkadı. 96.000 bölüngen 100 köbeygen 3. Yani jaña aytılgan jolmen 96.000 100'ge bölemiz. Bu jerde men 2 nolni kıskartıp salam. En oñay täsili. Endi 960 tenge kaldı. Yani sender bölüp tekserip körsöñ bolat. 960 tengeni 3'e köbeytem. 9'u 3'e köbeytsem 27. Ol 2700 degen. 2700 mına 180. 2880 tenge. 2880 tenge boldu. 2880 теңге болды. Енді мына жақта тоңазытқыш бар екен. Ол қанша теңге жеңілдік болды? 12-ді анықтаймыз. 123.000-ды бөлеміз 100-ге. Көбейтеміз 3-ге. 100-ге бөлген кезде 2 нөлді қысқарады ма? Сонымен 1230 теңге. Оны 3-ге көбейтсек 3690 теңге. 3690. Енді бұл жеңілдік, яғни мына 123.000 теңгеге алатын тоңазытқышты 3690 теңгеге арзандатып береді. Арзандату деген сөз азайтып тастаймыз деген сөз. 96.000-нан 2880-ді азайтамыз. 123.000-нан 3690-ды азайтамыз және мына жаққа жазамыз. Яғни жаңа бағаның орнына жазамыз. Яғни ол жаңа баға болып есептелінеді ғой. Яғни жаңа баға бұл жерде 93.120 теңге. Екіншісі арзандағанда 119.310 теңге болды. Яғни тоңазытқыштың бағасы, теледидардың жаңа бағасы келіп шықты арзан бағаға. Бүгінгі сабағымыз осымен тәмам. Сау болыңыздар.